Қазақстанда 2021 жылдан бастап, жалпыға бірде декларациялау кезең-кезеңімен жүргізіліп жатыр. Бұл науқан 4 кезеңнен тұрады. Бұл 3-ші кезеңі. Міндетті шара көлеңкелі экономикамен және сыбайлас жемқорлықпен күресу үшін жеке тұлғалардың табысы мен мүлкін тиімді бақылау жүйесін құру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жалпыға бірде декларациялаудың 3-ші кезеңінде заңды тұлғалардың басшылары, құрылтайшылары, жеке кәсіпкерлер және олардың жұбайлары өтуге міндетті. Оны мемлекеттік кірістер органдарына тұрғылықты жері бойынша 15-ші қыркүйектен кешіктірмей ұсыну қажет. Декларацию можно предоставить в электронном виде через кабинет налогоплательщика. Декларацияны салық төлеушінің кабинеті электрондық үкімет порталы арқылы электрондық түрде беруге болады. Сондай-ақ е-салық азамат және ЕГОВ мобайл мобильдік қосымшасын қолдануға болады. Екінші деңгейдегі банктерде 250 нысанды толтыру және ұсыну мүмкіндігі іске асырылды. Жалпыға бірдей декларациялауды нақтылау үшін бірыңғай республикалық 14-14 платформасында байланыс орталығы іске қосылды. Жалпы декларациялаудың 3-ші кезеңі 93 мыңнан астам ақмолалықты қамтуы тиіс. Маусымның 10-ына дейінгі ақпарат бойынша активтер мен міндеттемелер туралы декларацияны 43 мың жеке тұлға тапсырған. Айтпақшы, тұлға ол міндетті мүлде немесе толық орындамаса әкімшілік жауапкершілікке тартылады. За непредставление декларации на первый раз предусмотрено предупреждение. Жеке тұлғаның активтері мен міндеттемелері туралы декларацияны ұсынбағаны үшін әкімшілік жауапкершілік көзделген. Бірінші рет ескерту. Бір жыл ішінде қайталап бұлса 15 айлық есептік көрсеткіш, яғни 51.750 теңге мөлшерінде айыппұл қарастырылған. Декларацияда толық анық емес мәліметтерді бірінші рет ұсынғаны үшін ескерту жасалады. Бір жылда қайталап бұлса 10.350 теңге мөлшерінде айыппұл төлейді. Толық ақпаратты мемлекеттік кірістер комитетінің ресми сайтында жалпыға бірде декларациялау бөлімінен табуға болады. Сондай-ақ, әр аптаның сәрсенбісі мен бейсенбісінде департамент сұрақ-жауап форматында зум-конференциялар ұйымдастырады. Мамандар декларациялауды уақытылы тапсыруды тағы да ескертеді. Самал Ысқақова, Дархан Мүжібаев, Көкше, ақпарат.